Осыдан бірнеше сағат бұрын Филиппин астанасы Манилада оңтүстік шығыс Азия мемлекеттері қауымдастығы АСЕАН ұйымының саммиті ашылды. Бұл жиында да бүгін Астанада өткен Астана клубы форумында талқыға түскен терроризммен күрес, оңтүстік Қытай теңізіндегі территориялық даулар, Солтүстік Кореяның ядролық бағдарламасы сияқты өзекті мәселелер көтерілді. Саммитте АКШ президенті Дональд Трамп сөз сөйлеп, оңтүстік шығыс Азия аймағын мықты әрі тәуелсіз болуға үндеді. Мен мұнда бейбітшілік пен қауіпсіздікті ілгерілетіп, ашықтық пен еркіндік жолында сіздермен жұмыс істеу үшін келдім. Мақтан тұтамыз, аймақта тәуелсіз мемлекеттер бар. Олардың көздегені гүлдену. Достығымыз бен ынтымағымызға 40 жыл. Америка мұндағы серіктестерінің күшті тәуелсіз болғанын қалайды. Кездесу қарсаңында Манилада шеру өтіп, оған жүздеген адам қатысты. Демонстранттар полициямен қақтығысып, әлем елдері лидерлерінің портреттерін өртеді. Өткені шерушілердің пікірінше, бұл басшылар аймақтағы адам құқығын қорғау және кедейшілік мәселелеріне жеткілікті мән бермей отыр.